қыздар осыны жігіттер күйеулеріңізге жіберіңіздер. 101 гүл бермесе идеальный жігіт емес, жақсы жігіт емес. 100 метрге жүгіре алмайсың, еще кәдімгі сұмдық 90-60-90 қызды қалайсың да. Мысалы. Шашың майы жаңағы бауырсақ пісіруге жарайды, сен еще одан тамақ не сұрайсың. Табысы мынандай болсын, спортсмен болсын, бірдеңке болсын, сірдеңке болсын, жаңағы идеалдық деген сияқты. Бірақ сен өзің соған лайықсың ба сондай жігітке, жаным ау? 20-25-тегі қыздар кәдімгі бісмілләсі біләді да кәдімгідей. Біздің тарихи тұлғаларды қатты идеалды көрсетеміз. Жаңа Ахметті пол жуғанын көрсеттік та біз. Соның өзін көп адам қабылдай алмады. Ахмет пол жуған, мен қайтадан шабармен жудырдым, негізі қолмен жудырайын деп ойлағам. Біреуді үлгі тұтасың ба, ол жақсы көресің ба, міндетті түрде іздеп барып таныс. Осы Бейсен Құранбекпен танысамағаныма, шынымен бір жақын араласамағаныма мен өкінемін. Бәріміздің құбыламыз бір, Алламыз бір, пайғамбарымыз бір, кітабымыз бір. Бірақ бір сен неге былай істемен деп біз қырламыз ғой мысалға. Шынын айту керек, қазір кинода, сериалда тіл дегенді бір 20-шы кезекке қояды. Иә. Кинотеатрға барған кезде қазір субтитрін көріп кәдімгідей бетті басасың да кәдімгідей. Сәлем қымбатты көрермен, қымбатты тыңдарман. Біздің подкастымыз көреді да тыңдайды да. Көрермендеріміз сондықтан да кейбір кезде қайырлы кеш, қайырлы күн деп те айта алмайсың, себебі түнде қарайтындар да бар, таң атпай қарайтындар да бар. Сондықтан сәлем баршаңызға. Қоғам дауысы подкасты. Мен бүгін міне ренжімеңіздер, бір қолмен жүргіземін, бірақ қолым түгел болмаса да ойым түгел болайын деп тұр. Қазір қоғам дауысы подкастын бастаймыз. Бүгін менде қонақта Ерлан Әбдірұлы мырза мен Мұрат Есжан мырза. Қош келдіңіздер. Біз жалпы осы қоғамдағы тұрған сұрақтар, жалпы өзіміздің көкейімізде тұрған сұрақтар, кейбір кезде осы бәрін талқылап, сіздердің ойларыңызды естігіміз келеді. Енді Аймаңыз қоя беріңіз. Ереке, сіз идеал жігіт деген кітап жазғаннан кейін мен сол идеал жігіт туралы біраз сұрақтарды қойғым келеді. Себебі алдыңғы подкастта екі әйел адам болды қонақта, соны жаңағы айтып жатыр да подкаст барысында. Вот, қазір дейтін қоғамда әйелдер осындай болу керек, осындай болу керек, осындай болу дейтін критериялар көп. Еркектер просто болса болды деген сияқты дейді да. Мен де келіспеймін деймін да. Соны как раз осы бұйырып тұр екен бүгінгі немізге, бүгінгі подкастымызға. Жалпы ереке, идеал жігіт дейтін қандай жігіт ол? Кім ол? Отырмыз ғой шерде десем. Енді оған нақты жауап жоқ деп ойлаймын. Сосын жаңағы алдында бір екі әйел кісі келді дедіңіз ғой. Мен ол бағдарламаны көрген жоқпын, кім екенін де білмеймін. Бірақ өз бізде маған ұнамайтын бір мынандай тенденция бар. Ол әйел кісілер бір бөлек бір баррикаданың бетіне өтіп алған, жігіттер бір бөлек бір баррикаданың бетіне өтіп алғандағыны бір-бірін сынауға немесе бір-бірінің кемшілігін айтуға өзі бір қазір құштар болып кетті. Как будто бір ер мен әйел бір бөлек әлемде өмір сүретін сияқты, екеуі бір-біріне қарсылас сияқты кәдімгідей. Осы нәрсе маған қатты бір ұнаңқырамайды. Ер мен әйел бір-біріне қарсылас емес, ер мен әйел бір-біріне бәсекелес те емес. Екеуі бір-бірінсіз өмір сүре алмайтын жаратылыстар ғой, қазақша айтқанда. Сондықтан осы бір-бірін сынап отырып, мінеп отырып, мүмкін енді бір өсіретін шығар бәлкім сынау арқылы, бірақ бір-бірінің жаңағы жау көрмесе екен деймін. Мен енді осы жаңа идеал жігіт деген сияқты әртүрлі бір жігіттерге ақыл кеңесімізді, консультациямызды өткізіп кездесулерге барып жүрміз ғой. Сол жерде де бір қыздар сұрақ қойса, бір жігіттерді бір мұқатуға құмар, немесе жігіттер мына неғып қыздар туралы айтпайсың деп ренжіп жатады. Бұл бір жақсы подход деп ойламаймын енді өз басым. Осыдан бастап кеттім, сұрақ не еді? Жоқ, жақсы, себебі қазір шынымен де макетте кірісіп отырыңыз әңгімеге. Идеал жігіт болмағаннан кейін. Ойларымыз идеалды шықпай қалуы мүмкін. Идеал жігітке қатысты ол әркімнің идеалы бір өзінше деп ойлаймын енді. Бір аспаннан түсетін әр жаңбырдың ДНК-сы бөлек болатын болса, қардың ДНК-сы бөлек болатын болса, саусағымыздың ДНК-сы адам әртүрлі болатын болса, әр адамның біреуден қалайтын идеалдығы немесе біреуден күтетіндігі бір әртүрлі болады деп ойлаймын да. Оның бір төрт бұрыш шаблонның ішінде осы идеал адам деп немесе бір осы идеал жігіт деп айту ол да бір қате болатын сияқты. Маған осы мен бірді айтып тағы бірге айтып кетіп жатырмыз ғой өзі. Өнер қырандарында Мадиярдың сөзін әзілдеп айтып жүрміз ғой. Мен көп сөйлемеймін, просто мыжимын дейтін бар еді Мадияр. Сол сияқты бірді айтып мен Ақсай мешітінде мешітке қарама-қарсы тұрдым да. 5 жылдай. Сол жерде имамдардың бір жанкешті еңбекқорлығына таң қалатынмын. Таң намазы енді бір ерте болады ғой, таң намазы деген. Ол таң намазында ерте келіп мешітті ашуың керек, сен азан шақыруың керек.
сен жаңағы ұйқыңнан жаңағы тұра алмай жатқан кезде ол бір мешітке келіп жатады ана адам, немесе құптаннан кейін сен уже ұйықтап жатсаң ол мешіттің жауып кетіп бара жатады да. Сол мешіттегі имамның бір айтқан бір дұғасы есімде қалып кетті да. Жаңа идеал жігіт дегеннен сұрайды. Өзі қазір де айтады ғой, соны білмеймін. Сол мешітке қарама қарсы тұрған кезде осы дұға қатты есімде қалып кетті. Бір Аллаға лайықты құл болсақ дейді. Жаңа дұғасында да енді бір пайғамбарға бір лайықты үмбет болсақ екен, ата-анамызға бір лайықты перзент болсақ екен, өзіміздің кіндігімізден тарайтын бала шағамызға лайықты бір әке болсақ екен, жақсы жаңағы аға іні қарындастарымызға дұрыс бауыр болсақ екен. Сосын жаңағы бір осы Қазақстанда тұрғаннан кейін, осы елдің азаматы болғаннан кейін, қалтаңда көк паспортың болғаннан кейін, Құдай сені итальянс қылып жаратам десе оңай еді, сені араб қылып жаратам десең де оңай еді. Сен осы Қазақстанды туғаннан кейін осы елге бір лайықты азамат болсақ деп сол молданың дұға қылғаны қатты есімде қалып кетті. Сол айтқандай шынымен лайықты бір иманды жігіт, пайғамбардың жаңағы үмбетім деп өтті деген сияқты пайғамбар лайықты үмбет, әке шешеміз біз үшін жаңағы 9 ай 10 күн толғатты, әкеміз бізді өсіру үшін бір тақымнан тер кеппей қиналды. Соларға лайықты перзент болсақ екен, бала өсіріп отырмыз, қыз өсіріп отырмыз, оларға жауапкерміз, соларға лайықты әке болсақ, осы Қазақстанға бір қандай да бір қоғам дауысы деген сияқты әркім қолынан келетін Қазақстанның дамуына үлес қосса, осы бір идеалдыққа бір жақындау шығар деп ойлаймын енді мен. Жақсы жар болса. Қатты келсем, жаңағы сіздің басында түртіп кеткен тақырып туралы қазір әлеуметтік желіде көп болып кетті ғой, критерийлер. Адамдар мынандай болу керек, мынандай болу керек, қандай. Қазір әсіресе андай 101 гүл бермесе идеальный жігіт емес, жақсы жігіт емес дейді. Мысалы, ондайлар бар. Андай жаңағы мынандай қыз болмаса, ол идеальный қыз емес дейді. Онда сол жерден кеттік қой. Сол жерден кеттік уже. Сол ойдан бастап кеттік қой уже ары қарай деймін да. Енді медекесіздер ғой сіздер. Иә, гүл береміз. Кісі мына гүлдің мәселесімен қаншама жігіттермен сөйлесем, соны айтады ғой. Неге дейді, неге ана гүлді беру керек дейді. Ой, қырғын ақша дейді, ана 1-2 күннен кейін сосын қурап қалады ана гүлдердің бәрін. Мен ана гүлге лучше басқа бірдеңе алып бермеймін ба дейді да бір жаңағы. Жоқ, енді бір жағы да бар да, кейде мысалға маған 365 күн 8 март деген сияқты бір ұрандар айтамыз ғой. 8 март тойламай. Түбінде олдау жоқ болады да сосын. Сол сияқты жаңағы гүлдің орнына бірдеңе әпермейме деп, соңында олдау жоқ болса, соған ренжиді ғой енді. Иә. Қыздар, ол жерде мәселе жаңағы көңіл бөлуде ғой. Ол жағынан енді мойындау керек та. Кейде бір көңіл бөлетін жерде бөле алмай, айтатын жерде айта алмай, бір жымиятын жерде жымия алмай қалатын кездер болады. Соның бодауы дейді ғой, жаңағы өтеуі кейін үлкен өкпелерге ұласып жатады енді. Сол жағынан айтатын шығар деп ойлаймын. Ал енді идеалдыққа байланысты мен бір нәрсе қосқым келеді. Айтыңызшы. Енді идеал болу мүмкін емес әрине, бірақ ұмтылу керек деген бар ғой енді. Әрине критерийлер көп, әртүрлі жаңағы өмірдің әртүрлі бір аспектілерін айта беруге болады. Бірақ енді бір жетіспей жатқан нәрсе деп ойлаймын. Мына біз көп нәрсеге негізі бел байлаймыз. Көп нәрсені бастаймыз негізі. Соны соңына жететін адам аз. Ол қандай жай күнделікті есін алдын сыпырғаннан бастап, қоғамдық жұмыстарға дейін, шынымен де енді көпшілігіміздің ойымызда осыны істеу керек деген нәрсе бар. Немесе жартылай тастап кетеміз, немесе бастамай қоямыз, соны жеткізбейміз, немесе бір шала-пұла істейміз деген сияқты. Сол бір бастаған ісіңді соңына жеткізу деген бір қасиет. Қазіргі жігіттер соны бір мықтап қолға алса, сонда көп нәрсені бастамайсың, бастаған тастамайсың. Сол кезде ол өзінен өзі бір сенің бір қоғамдағы болсын, отбасындағы болсын дәрежең көтерілетін шығар деп ойлаймын. Неге тастап кетіп жатыр деп ойлайсыз? Мысалы, шынымен де көп қой қазір, андай қазір даже алысқа кетпесек те мына контент істеушілер көп қой қазір дейтін әлеуметтік желіде. Бастайды да жаңағы бірдеңелерін түсіреді, күтіп отырады ғой, бірден просмотр күтеді, лайк күтеді, жаңағы бір ой пікірді күтеді. Бірақ енді мен де постоянно айтамын, жұмыс жасағасын жас балалармен айтамын ғой, біреуін істе, екіншісін істе, үшіншісін істе, кірмеу мүмкін, 10-шысын істе, кірмеу мүмкін, 20 выпуск істе, кірмеу мүмкін, 21-нен бастап кіріп кететін шығар, қайдан білесің. Енді неге жетпей қалды дегенде, бір мәселе біз қатты бастаймыз бастаған. Үлкен үмітпен. Лап бергіш, қайта ойланғыш дейді ғой, көтайналғыш дейді ғой абай. Сол сияқты бір қатты бастап, сосын шаршап қаламыз.
мына қытайларда мақал бар екен, жүрістің ең жақсы шаршатпайтын дейді. Ақырындап шаршамай жүрсең ұзаққа барасың. Біз бірден жүгіреміз да, сосын өкпеміз өшеді. Одан кейін жаңа сіз айтқандай көп нәрсе күту. Жалпы ол нәтиже бізге қатысты емес. Бізге процесс маңызды. Сол кезде жаңағындай өзі дінде де бар ғой, ең жақсы амал аз-аздан үздіксіз деген. Бір жаңағы қотарып оқып тастау, бір қотарып бір нәрсені тындырып тастаудан емес, кішкентайдан бірақ тоқтамай үздіксіз жаңағы тамшыны тас тесет деген кезде оны тесетін тамшы емес, оның да тұрақтылығы деген сияқты. Сол нәрсе енді кішкене бізге жетіспей жатқан нәрсе сол деп ойлаймын. Бірақ секіріп шығамын деп, бірақ секіріп түсемін деп пе? Мерте кетіп жатады. Абай ғой бұл. Абайдың сөзі. Енді жаңа гүлге қатысты айта кетейінші, осы бар ғой. Өз гүлде осы бүгінгі подкасттың спонсоры деп жаңа бір цветочный гүл. 101 гүлді бір-бірден күн сайын 100 апта сыйлайтын болсаң 2 жыл. Соны айтайын деген десең де. Жоқ, ол шынымен өзі қазір нені қарасам, осы гүл неге тенденция болып кетті деген қарасақ, осы шынымен біздің осы бір постсоветский елдерде ғана екен осы нәрсе, гүл сыйлау деген өте көп. Осы бір Голландияны байтып жатқан осы орталық Азия деген сияқты осы төңірек қой деймін. Бірақ енді мен гүлге қатысты ойым мынадай да. Енді сіздің сүйген жарыңыз гүл сұрап тұрса, оны неғып бере салмаймыз осы жігіттер. Неғып қиын қыламыз оны. Біз осы бір біздің қазақ жігіттерінде байқаған бір нәрсені қиын қылудың бір хас шеберіміз. Қиындатып, жаңағы бір не керегі бар гүл, не керегі бар 8 наурыз, не керегі бар анау гүл деген солып қалады, бірдеңке болсаң бірдеңке болып қалады деген сияқты. Әйтеуір, енді сенің жарың сенен қалап тұр ма, соны бере салсай, орындай салсай оны. Саған күн сайын сұрап жатқан жоқ қой, сен айына бір рет беріп ашы ол гүлді. Айына бір 15 000 теңге тапшы енді. Неужели айына 15 000 теңге таба алмайтын жігітсің? Жарың сұрап тұр ма, беріп орындай сал. Біз осы нәрсені көп айтып жүрмін да жігіттерге. Қалауын орындай салғаннан не проблема бар? Ештеңен кетпейді. Керісінше осы әйеліңнің қалауын орындай салу көп конфликттің алдын жауып кетеді, немесе сенің орындамай жүрген көп минустарыңның үстін жауып кетеді. Сұрап тұр ма, бере сал. Не қиындығы бар? Күшті рилс болады мына, осы жерде қиып рилсқа саламыз да, қатты осыны бөлісіңіздер, және қыздар осыны жігіттер күйеулеріңізге жіберіңіздер. Голландияны байтайық десең. Жоқ, шынымен де қазір мысалы Threads'та отырасыздар ма қазір мына Threads'та дейтін мен соңғы 2-3 ай қатты белсенді болып отырмын. Кеше енді біраз енді тақырыптарда көтеріледі, бірақ ең көп көтерілетін тақырып ол ана red flag, green flag дейтіндер пайда болыпты қазір. Мысалы, мынау дейтін жігіттің мынандайы ол red flag дейді. Егер там осындай мен айтамын ғой. Ананы оқимын да red flag-тарды, сосын мен айтамын, бірде-бір адам мына критерийға бармайды, келмейді. Ол соны мен қайдан шығарады екен деп ойлаймын сонда. Біреу жаңа іш пысып отқаннан жазып береді да, сосын біреу подход кетеді. Анау енді адамның естігісі келетін нелер да, тақырыптар да кетеді. Жақында уже андай неге дейін кетті. Бүйтіп айтады, андай толық семьядан шықты ма, шықпады ма, сонда байқап жүріңдер дейді. Уже ана жігіттерде контраргумент кетіп жатыр ғой қыздарға. Соны жаңағы айтады, қыздардың ред флагы дейді, толық семьядан шығуын қараңдар дейді. Мен айтамын, енді оны ол кісінің қолындағы немес контролировать ететін мәселе емес ол дейді. Әке-шешесі бар, жоқ, бір әкесі бар, әкесі кетіп қалған мысалы да, или там қайтыс болып кетті дейді. Ондай нәрселерден не істейді? Бүйтіп қарайды. Жаңа әкесі болмаса, значит, әкенің тәрбиесін көрмеген жігіттің несі жоқ дейді, фигурасы жоқ дейді жаңағы. Сондықтан ол Жақып уже ред флаг. Уже ред, мысалы. Ахмет ред флаг. Мысалы, иә. Айтпақшы, мына осы біздің Ахметке көшпей тұр, осыны айта салайыншы. Осы қыздарға айтып жүрмін дәл осыны. Кешір. Иә. Жаңа ред флагты білмеймін, қыздарға қандай флаг екендігін білмеймін. Сен жігіттен жарайды талап ет. Жаңағыдай толық семьядан шынымен сен талап ет, проблема жоқ. Қалауың енді сен ішкі өзіңнің қалауың ол. Мынандай болсын, табысы мынандай болсын, спортсмен болсын, бірдеңке болсын, сірдеңке болсын, жаңа идеалдық деген сияқты. Бірақ сен өзің соған лайықсың ба сондай жігітке, жаным ау? Толық емес, сен өзің Қазақстанда қанша толық емес семья бар, өзің толық семьядан шығып отырсың ба? Немесе сенің бір жігіт талап ететіндей критерийларға лайықсың ба? Сондай сұмдық идеал жігітке Ақбозатты Ханзадаға сен өзің лайықсың ба? Дәл солай. Тамақ пісіре аласың ба? Жаңа жігіттен фигурасын сұрайсың, сенің фигураң қалай болып жатыр? Білімің қандай болып жатыр? Мәдениетің, әдебің. Кеше бір кафеде отырсам, сторисқа шығарып қойдым осы. 20-25-тегі қыздар кәдімгі бісмілләсі біледі да кәдімгідей.
сен тәрбиең қалай болып жатыр, аузың кәдімгі антисанитария болып жатыр, сен қалай бір иманды жігітке қалай лайық боласың сен. Ол біреуден бірдеңке талап ету үшін сен оған лайық болуың керек. Сен лайық болсаң, сондай азаматқа Құдай өзі қосар еді, жолықтырар еді. Сондықтан просто бір әлеуметтік желіде ғана өзі бір сұрай бермей, сен өзіңді де бір дамытсаң, өзіңді де толықтырсаң, мүмкін шынымен сол азамат жолығатын шығар деп айтып жатырмын. Ер азаматтарға да қатысты ол дейтін кейбір кезде болады ғой екі жаққа да ғой. Екі жаққа да қатысты, иә. Бойлары мынандай қыздар керек дейді да, жүреді жаңағы өзі. Иә, өзің қарын шығып кеткен. Самокат айдап 100 метрге жүгіре алмайсың, еще кәдімгі сұмдық 90-60-90 қызды қалайсың да. Мысалы. Шашың майы жаңағы бауырсақ пісіруге жарайды, сен еще одан тамақ не сұрайсың. Күшті. Жаңа Ахмет айтыңдаршы, мен темем Алаш зиялылары жалпы осы тақырып түрткім келіп отыр, себебі енді сізде Оян қазақ туындысы болды, Ахмет ұстазы туындысы болды, одан да бөлек басқа туындылар. Енді зерттейсіз ғой. Бізде қазір мынандай да, мен кейбір кезде осыны соңғы кезде қатты ойлап жүрмін. Біздің тарихи тұлғаларды қатты идеалды көрсетеміз. Жаңағы әрбір батырымыз күштері қара күш, бірақ еще тілге жатып алған. Еще милары кәдімгідей ғалым, бәрі бір-бірден. Мен соны ойлаймын да, біздің мына қара күш балдарында, ренжімеңіздер, қара күш балдар бір кейбір кезде интеллекттері сәлем бердік. Шыны керек. Алаш зиялылар жаңағыдай тоже мынандай бір мін жоқ сияқты. Сонда мен ойлаймын да, сол кейбір кезде мүмкін біздің қоғамға деген, жаңағы мына қоғамның ішіндегі мындай бір не бар ғой, қалай түсіндірсем екен, бір қорқыныш па, бір ой, андай біз как будто бы кезіндегі біздің ата-бабаларымызға андай сай емес сияқтымыз. Себебі енді біз мына күн тіршілікте боқтайды, өзінің жаңағы нелері бар, жаңағы слабостары бар деген сияқты, ішімдікке неге жатады. Соны ойлайсың да, біздің ата-бабаларын көрсек, ата-бабалардың бәрі идеальный, біз чуть-чуть оларға не соответствуем болып отырмыз да. И сондықтан да мүмкін біз кейбір кезде өзіміздің ориентирімізді жоғалтамыз ба деп. Мен ойлаймын, мысалы, жаңа айтып отырсыз ғой, олай болса, Міржақыпта red flag дейтін сияқты. Ал давайте, сол алаш зиялыларының бір өздерінің red flag-тарымен бір қандай бір минустары бар ма, болды ма? Болды ғой енді. Оның бәрін неге айтпаймыз, көрсетпейміз? Енді біз өз анау жеке тәжірибеде бізге жаңа айтады да, жаңағыдай анау нені түсірді ғой, Голливудта жаңағы Линкольнді бір түнде вампирлармен күресетін деген сияқты. Сәкен неге түнде сондай бірдеңе болмайды деген сияқты сұрайды да. Айтамыз, олар бір сыдырға тарихтарын түгендеп алған. Оларға ары қарай проблема жоқ. Әртүрлі қылып көрсете берсе де, олардың бір ұлттық саналарына, тарих саналарына нұқсан кеп қалмайды. Бірақ біз әлі танытып, жалпы оның кім екенін танып бітіп жатқан кезде, оларды жаңағы вампирмен күрестіре алмаймыз, немесе бір өмірде басқа түнде шатын қылып жасай алмаймыз, немесе жаңағындай кемшіліктерін енді оның да кезек келетін шығар деп ойлаймын да. Оның да кезек, біз қазір бір олардың бір еңбектерімен бір таныстырып өтуіміз керек шығар деп. Мысалы, мен өзім жасаған жұмыстарымда сондай нәрсе. Олардың негізгі еңбектері, жалпы көрген кезде адам олар мынаны істепті, мынаны істепті ғой дегенді алсын дедім да, жеке өмірлеріне, басқасына кірген жоқпын. Енді оның кемшіліктерін айтқаннан білмеймін, мәселе қандай пайда дегенге байланысты ғой. Андайда кішкене өзіңе жақын болады да, андай болады ғой. Мысалы, біз неге кейбір американский мысалы сериалдар мен киноларды көрген кезде бір характер, бір персонаж ұнай бастайды, себебі анау саған ұқсайды, сенің бір іс-қимылыңа ұқсайды, істеп жүрген нәрселерің. Андай кейбір кезде сен өзің ойлап жүрген бір андай бір өзің проблема санайтын бір кейбір іс-әрекетің болады да. И соны жаңа көрсең біреуден, в принципе, нормальный сияқты деп. Ана Наполеонды көрдіңіз ба? Наполеонда Хоакин Феникс ойнаған. Мысалы, ол дейтін жаңағы соғыс алаңында вообще басқа Наполеон. Үйінде сәл подкаблуктау, жаңағы андай кішкене характерін түсінуге болады да. Сонда оны дейтін, оны кемсітеді, жаңа сен бойы бар кішкентай, синдром Наполеона дейтін бар ғой. Сондықтан ол бүкіл әлем жаулап алғысы андай оправданный болады да. Кішкене шай беретін адам бар ма деп біздің абайларда сөйтіп істеп жүрген жоқ. Мысалға, жаңа Ахметті пол жуғанын көрсеттік та біз. Соның өзін көп адам қабылдай алмады. Ахмет пол жуған, мен қайтадан шабармен жудырдым, негізі қолмен жудырайын деп ойлағам. Енді рас, 34 жылы айдаудан келгеннен кейін, ешқандай жер жұмсалмағаннан кейін Морозовтың жаңағы медпунктінде пол да жуған, аудармашы да болған, документте толтырған.
ол енді кемшілік емес, бірақ ол адамның тағдыры сондай. Иә, ол адамға жақындастырады. Иә. Ондай нәрсеге мен ешқандай қарсылығым жоқ. Керісінше адамды танып, жаңа айтқандай, олардың да адам екен, періште емес, әулие емес, кәдімгі адам. Сөйте тұра олар үлкен нәрсе қалдырғанына ол бір не адамға сенімділік береді да. Сондықтан енді ол жаңағындай ғой, бір біз енді көп нәрсеміз қазір енді басталып жатыр, әлі етек жеңіміз түгенделген жоқ. Мысалы Алихан туралы сценарийімізді жаңағындай Мәскеуде, жаңа өмірінің соңғы бөлімі Мәскеуде өтті ғой енді. Тіпті бір одан кейінгі поколениедағы бір зиялымыз Мәскеуде сөз сөйлейтін болған. Сол кезде Алихан Бөкейхан барған. Сол кезде Бөкейхан отыр, шығып кетсін, ол шығып кетсе бастамаймын деп айтқан да мысалға. Сөйтіп ана кісі шығып кеткен. Ары қарай енді еңсесі түсіп үйіне келді ғой енді. Мәскеудің көшесінде былай ешкім танымайтын 70-тегі шал былайша айтқан кезде. Сондай нәрселерді көрсетсең мысалға, анандай бізде бір оның мынандай образын көргісі келеді. Жаңағындай монументальный образдарды қабылдағысы келеді. Мен енді соның екі ортасын бір компромисс тапқан дұрыс деп ойлаймын. Бірақ олардың жаңағы саят құрған, пендешілік жасаған нәрселерін білмеймін енді, өзіме ондай батылдық әлі жоқ менде. Или бізде, или қоғамда емес. Енді ол мүмкін оның да бір уақыты келетін шығар. Енді осы мысалы Қадыр Мырза ақсақал аталарымызда да көп сынады ғой, мысалы бір жаңағы әйгілі біздің классиктарымыздың бір пендешіліктерін, бір көшедегі әртүрлі жүріс-тұрыстарын жазған. Иә, бұл бір қатталып кітапта тұру керек шығар, мүмкін бір адамдар бір естелік қылып қалдыру керек шығар. Ол бір іздеген, індетіп сол теманы білгісі келетін адамдар мүмкін білуі де керек шығар. Бірақ жалпы қалың бұқараға ол кісілердің бір кемшілігін теріп, сендердің бір үлгі тұтып жүрген адамдарың негізі мынандай да болған деп айту. Мәселе ниетке байланысты. Қандай ниетпен оны көрсетіп жатсың? Мысалға кезінде сондай заман болды, ішпеген адам болған жоқ. Мас болып жүрген адам болған жоқ. Сондай болды екен деп барлығына жаңағыдай стакан ұстатқызып қойып, тұрған жерлердің бәрінде оларды мас қылып түсіретін болсаң, одан қандай пайда аламыз біз мысалға да. Бірақ сол бір екі ортада бір жаңағындай ред флаг деген сияқты бір нәзік линия бар. Сол линияға дөп түсу үшін сенде нақты ниетің таза болу керек та. Иә, онымен келсем андай хайп жасау емес. Біреудің бір жерін ашып беру емес. Иә, біреудің айыбын ашу емес. Ол алаш қайраткерлері бұрынғы тарих түгілі өзі қазір бізде бір үлгі деп айтатын тұлға қалмады ғой шынымен. Жаңағы Ермахан Ыбырайым олимпиада чемпионы, оны бір апарып тастадық бір-екі орыс қателескен үшін, анау бірдеңке деп еді, оны жерге салдық. Кәдімгі ешкімнің бір кәдімгі біздің тұлғамыз жоқ сияқты, бір тұқыл ұлт сияқты сондай қылып жібердік қой біз қазір. Мынау енді тұлға ғой дейін десең, ол ана жерде бүйтіп айтып еді ғой, ана жерде мынандай қателігі бар еді ғой, ол бірдеңке тындырған еді ғой десең, ол ана жерде бүйткен деген сияқты кәдімгі ештеңесі қалған жоқ та. Қазір заманымызда өмір сүріп жүрген адамдардың ішінен біреуді ұсынайыншы десең, ол міндетті түрде оның бір проблемасын көріп алғанбыз, или сұхбатта шалынып қалғанын көріп алғанымыздағы оны бір үлгі етпейді ешкім қазір мысалға. Сол сияқты енді одан арғы алаш па, одан білмеймін Бауыржандар ма, одан арғы кімдер, Абайлар ма, олардан да білмеймін, Абай көп қатыны болған деген сияқты, оны сынай беретін болсақ, онда бізде өз біреу қаламыз. Сағана Міржақыпта андай эпизод бар да, Ғайни Жамал, Гая Міржақыпты бір сапар кеткен кезде қызғанады. Өйткені бір әзілдеп бір өлең жазады, ол өлеңі Гаяға жетіп қояды. Сосын ол Гаяға бір иіс сабын сыйлаған екен, сол келген кезде иіс сабын лақтырады да енді. Бұл нәрсе енді бұл қалай сен бір безобидный нәрсе сияқты да көрсетсең, енді ол өмір, тұрмыс, ол Гаяда әйел, Міржақыпта еркек деген сияқты. Олар отбасында сондай болады. Сосын бұл кімге барып шағымданады, жаңа Ахметке барып шағымданады, Ахмет екеуінің ортасында басып айтады, сондай эпизодтар бар. Соларды қоспақ болғанбыз негізі. Қоссақ бір жылы қызық нәрсе болар еді. Ол енді Міржақыптың бір тұлғасын үмітеді деп ойламаймын. Керісінше жаңағыдай бізге жақындастырады. Осындайға мен қарсы емеспін. Бұны бір қоспайын деп қоспаған жоқпын, бір сол біздің концепциямыз немесе уақытқа байланысты кейбір нәрсе түсіп қалды. Бірақ осындай деңгейде ғана болса екен деп ойлаймын да. Тым кетіп қалып, жаңағы Голливуд өстіп жатыр екен, немесе Европада осылай екен деп. Ол Голливудта емес даже мәселе. Жаңағы ол ана неге пендешілік та ол да кішкене андай тарихи тұлға. Мен ойлайсың кейбір кезде, болды, бізде мынандай басқа адам шықпайтын, ұлы тұлғалар шықпайды, себебі біз өзіміз
көтеріп тастағанбыз, андай өте идеальный образ қойып тастағанбыз да. Деген кезде мен бір рет зерттеп ойлап жүргем, неге біз мысалы қазір былай қоғамда бір-бірімен сөйлесіп жүрген екі дос боғауызсыз әңгіме болмайды оларда, мысалы да, бір-бірімен боқтасып кетеді, бүйтіп қалады, сөйтіп қалады, жаңағы бір білясы болсын, жаңағы үтір сияқты жүре береді деген сияқты да ол. Сондай кезде мен ойлаймын, неге біздің бірде бір туындымыз жаңағы дөрекі сөзбен, бір бейпіл сөзбен жазылған бір ештеңе жоқ деген кезде маған Ақселеу Сейдімбектің несін жіберген, бір жинағын жіберген, қазақтың бейпіл сөздер дейтін бір фольклор бар екен да. Сон бар кішкене жаным орныма тұрды, шыны керек. Мен аның бәрін оқып шықтым да, ата бабаларымызды кезінде бір сәл-пәл құтырған екен ғой деп мысалы оқыдым да, мысалы нем орныма тұрды. Одан кейін мысалы қан мен тер туындысы, қан мен терді де ана жерде енді қарасақ таза измена осындай кәдімгі күні бүгін қоғамда болатын мәселелер, жаңағы мысалы жас қыз жігіт, көрші ауылдың жігітін кезінде наоборот мына екеуін аттастырған ба, анау келіп жүр, бүйтіп жүр, кәдімгі мынандай глобальный проблема емес, мына адами проблемалар да, и кішкене жақын боласың ана персонаждарға. Сондай кезде мен ойлаймын, жаңа неге біз сразу бүйтіп көрсетіп тастаймыз. Мысалы қазақ хандығы туралы қанша нелер түсірілді, бірнеше серия кино бар ғой, батырларымыз бәрі тілге жатып алған, бәрі осылай сөйлейді. Мүмкін Қабанбайдың сөзі ондай болмаған шығар, мүмкін ол просто қара күш, қасында бір оратор біреу болған шығар. Мысалы неге біз бәрін осылай көрсетеміз деп осындай бір сұрақтар болған. Енді ол бұл енді киноға келетін болсақ, көп проблемалардың ішіндегі біреуі ғой енді. Биік планкалар болу да керек деп есептеймін мен бәрібір. Ол шынымен қара күште болған шығар ол кісіде. Мен білмеймін, нақты кім туралы айтып отырғанымыз, мысалы дейді. Мүмкін ол батырда болған шығар, шешенде болған шығар. Ондай бір планкалар да болу керек қой. Бұл жердегі мәселе менің ойымша міндетті түрде кемшілік емес. Кемшілік те емес. Адамның әртүрлілігі ғой. Әр адамның әртүрлілігі. Ол мысалға сахабалар дейміз ғой, сахабалар енді ең ұлы адамдар дейді, мысалға кемшіліктері болмаған дейді. Бірақ мысалға мен бір ағылшынша бір нелерді кейде тыңдаған кезде айтады да, әр қайсының өзінің бір әлсіздіктері болған. Кемшілік деп айтпайықшы, әлсіздіктері болған. Мысалға біреу батыр болмаған, бір сондай кісілер болған, артық шепте болған деген сияқты ше, атаулы алға шықпаған, бірақ ол ақын болған. Ол сөзі арқылы жаңағындай өзінің сол жердегі аскерлерге несін берген да. Оның бір қызық мысалға нелері бар, жаңағындай сондай бір әлсіздіктері бар. Біреу қыз оғанды болған деген сияқты, біреу дүниеге жақынырақ болған деген сияқты, әрқайсысын ол айтады да, сонда олардың осындай бір қасиетін таныған сайын біз өзімізбен бір ортақ табамыз. Точка табамыз. Ортақ точка табамыз да, сосын оның идеал жақтарына ұмтыламыз деген сияқты. Бұл жерде сол біздің шеберлігіміздің жетпей жатуы, соны сенімді қылып суреттей алмай жатуымыз, тарихты қасаң бір өзіміздің ойымыздағы бір нәрсемен ғана біліміміздің жетпей жатуы деген сияқты көп проблемалар бар. Сондықтан ол бізге ең бастысы оның сенімсіз болып шығып жатқаны сол. Ол жерде отырған тірі адам емес, ана жерде жүрген. Ол сол сценаристің жазған бір роботы сияқты көрініп жатқан себебі сол. Осы жаңа Әбдіжәміл атамызға қатысты айтылып жатыр ғой, қан мен терге қатысты. Маған қан мен тер десе, оқиғасынан бұрын Әбдіжәміл Нұрпейісовтің өзі бірінші планға шығады да, тұлға ретінде. Қан мен тер қай жылы шықты? Бір 62-ші жыл ма шыққан, одан ары болмаса. Ол мемлекеттік сыйлықты алған, ең жоғарғы сыйлықтардың бәрін алған ол еңбек. Оған қателеспесем, осы батыс облыстарда қан мен тердің кейіпкерлердің ескерткіште бар ғой деймін. Бәрі бар, ол жаңа кинода түсірілген деген сияқты. Осы жақында қайтыс болды ғой Әбдіжәміл атамыз, 95-ке келіп қайтыс болды. Мен 90-нан асқан кездегі бір сұхбатын оқыдым да сол кісінің. Қан мен терді әлі редактировать етіп жатырмын дейді, кейінгі шығуларына әлі редактировать етіп жатырмын дейді. Былай қарасаң, не үшін керек оған? Ол бүкіл атақты алып қойған, бұл кісі кәдімгі классик екенін мойындалып қойған, ақсақал адам. Оны жөндегенде не істейсің? Бірақ ана жанкештілігін таңғалдым да, кәдімгі бұдан да идеализировать ете берейін, бұдан да әдемілей берейін. Ол кітап бір рет басылып, ол жоқ болып кетпейді, одан кейін тағы шығады ол кітап.
басқа баспалар шығады ғой, бір рет шықты тарап кетті деген сияқты. Бұдан кейінгі нұсқаларын одан да жетілдіріп жатыр да атамыз. Мүмкін осындай бір ол кісінің бір идеалдыққа ұмтылу деген сияқты бір жанкештілігіне тәнті болдым да кәдімгідей. Еңбегін өзінің жазушы маман ретіндегі қаламын ұштай береді де кәдімгі тоқтатпайды. Ал біз жаңа сіз айтқандай бірдеңені бастаймыз, тастаймыз, бірдеңені бастаймыз, тастаймыз, бірдеңе істейік дейміз, оның соңына жеткізбейміз, кәдімгі осындаймыз да. Немесе мен бүйтіп ойлаймын, мен де естігем бұл оқиғасын, жаңағы түпнұсқасын не істей береді деп, жаңағы правка редактирінде. Мен кейбір кезде бүйтіп ойлаймын да, мүмкін жасына байланысты әрбір мысалы болған ситуацияға, оқиғаға уже сен мысалы 20 жасар адам мынандай неге бір ситуацияға мынандай көзқараспен қарайсың, 30-да уже басқа көзқараспен қарайсың, 40-та вообще басқа көзқараспен қарайсың. Мүмкін ол деген сол жаңағы өзінің нелеріне уже жасы келген сайын әрбір ситуацияға мүмкін жаңағы осы қазір жас жігіттерге айтып жүрміз, осы менің принципім мынандай деп сөйлейді да кәдімгідей. 20-25-тегі жігіттер айтамын да, сен 30-ға келген кезде принципің мүлдем басқа болады. 35-ке келгенде принципің басқа болады. Сен үзілді кесілді менің принципім осындай деп кәдімгі бір шеп құрып қатып қалуға болмайды. Қазіргі ойым осындай деген сияқты айтуға болатын шығар. Бірдеңке айтып қақайып алғаннан кейін одан қайту өте қиын болады да кәдімгі. Жаңағы қыздар мынандай болу керек деген де осындай мәселе шығады. Сонда бір біздің әңгімемізде жаңағы көріп отқан қазақтың қызы, енді қазақтың жалпы қыздар әйел былай болу керек деп айту үшін сен қыз өсір дейді. Тәрбиеле дейді, кәмелет жасқа жеткіз, күйеуге беретін жасқа келген кезде айт дейді да. Қыз мынандай болу керек деп. Сол кезде сен сол өзің тәрбиелеген қызың соған сай ма, сай емес па? Сол кездегі қиындықтарды көресің, сол кездегі бетпе-бет келген кезде сен басқаша сөйлейсің дейді да. Енді бізде көбінесе қыздар мындай болу керек дегенде көбінесе кім айтады? Әлі өзінің жаңағы туған қызы түгіл, әлі үйленіп көрмеген адамдар айтады ғой енді. Басындағы образын айтып жатыр деген сияқты ғой. Келсем. Жақында ғана тоже подкастта айтып едім, бригада сериалы туралы. Жас кезінде бригадан қарайсың, не істейсің? Топ құрасың, погонялы құрасың өз-өзіңе. Жаңағы осылай мектеп кезінде, мен мектеп оқыған кезде шықты ғой енді бригада. Сол кезде мен погонялым осындай топтасып 3-4 баламен жиналып, жаңағы біз бригадамыз деп жүресің. 30-дан асқаннан кейін бригаданы көрсең совсем басқа деген сияқты. 40-та тағы бір көрем, содан кейін подкаст жазамыз, айтамыз. Бригада абай жолы сияқты кәдімгі әр көрген сайын жаңа қыр ашылатын болып тұр ғой. Жоқ, негізі шынымен де сол ғой, ол жаңағы енді ана өмірлік адамның әрбір өмірдегі өткен кезеңіне байланысты сияқты да, жаңа көресің да, оқисың, жаңа абай жолын оқисың, мынандай оқиға мысалы болды, мынау болмады. Көзқарасың да ауысады дейтін сияқты. Жалпы алаш зиялыларының мұраты бүгінгі ұрпақ үшін қандай сабақтар береді? Бұл енді жаңағы мәселеге келеміз. Бұл тарих деген жалпы өткеннен сабақ алу ғой, мынандай бір сөз бар. Үлгі тұтатын болсаң дейді. Үлгі тұтатын болсаң, өмірден өтіп кеткен адамдарды үлгі тұт дейді да. Өйткені олар қателесіп қойды. То есть тірі адамның сен әлі соңын көрген жоқсың. Ол қателесуі мүмкін. Енді біз өмірден өтті, біздің алдымыздағы бір жарық, яркий жұлдыздар ғой енді. Сол тұрғыдан алып қараған кезде ең бастысы бір еліктеуге тұрарлық кезең сияқты алаш дегенде. Енді ол ұлттық идеология тұрғысынан, мемлекеттік саясат тұрғысынан, әртүрлі жағынан олар мемлекет құру үлгісі деген сияқты әртүрлі жағынан келтіре беруге болады. Бірақ жалпы тез әсер ететін жағынан мен өзім тәжірибемде олардың өмірлерін оқыған адам әсерленбей қоймайды. Ол жалпы кино болсын болмасын немесе кез келген ақпаратты олардың өмірінен алған адам бір өзінің өміріне бір салып көрмей тұра алмайды. Егер ол кішкене жүрегінде бір ұшқыны бар адам болса, мен не істеп жүрмін деген сияқты сұрақты қоймай тұра алмайды. Менің ойымша ең бастысы ол мен не істеп жүрмін деген сұраққа түрткі болатын сияқты ол кісілердің өмірлері. Өйткені енді бұрында көбірек айтып жүрміз ғой, жалпы әрқайсысын алып қарасаңыз да өте қыруар жұмыс істеген. Қысқаша өмірінде өте көп жұмыс істеген. Қалай осы қысқа уақытта олардың ондай мүмкіндіктері де болған жоқ, емін-еркін жұмыс істейді. Соның бәрін үлгерді дегенге сұрақ жауап табу қиын да. Сол кезде жаңағы кез келген адам енді мен не істей аламын деген ой туы мүмкін. Менің ойымша сол басты біздің алатынымыз сол сұрақ деп ойлаймын. Егер біздің ойымызда сол сұрақ туса, әркім ол жауабын өзінше табады.
өте дұрыс айтасыз. Мынандай нәрсе ойыма келіп отыр да, бұл темаға тым қатты қатысты емес, бірақ осы іні, аға немесе бір үлгі тұтатын адам деген сияқты. Иә. Мысалы Бейсен Құранбек деген ағамыз болды да, мен бір үлгі тұтатын журналистердің бірі еді. Ол кісі өмірдің соңғы жылдарында Талдықорғанда өмір сүрді. Енді Алматыға съемкаға айтуға оңайға келіп тұрды. Былай бір таныс болдық. Ассалаумағалейкум, уағалейкумассалам. Сосын бір менің інілік аға ретінде інілік қақымды берді ол кісі. Қалай? Өй, Ерлан Батыр, сен мынандай нәрсе істеп жүрсің ба деген сияқты, мынандай сұхбатыңды көрдім деген сияқты бір маған бір қақысын берді да. Енді менің міндетім, мен ол кісіге жазып жүрдім WhatsApp-ға, аға қашан бір шай ішеміз деген сияқты. Бірақ мен до конца істемеген екенмін да бір інілік міндетімді. Талдықорғанға іздеп баруым керек екен, аға қаяқтасыз, мен баруым керек деген сияқты мен үлгі тұтатын адаммен жақын танысып, одан үлгісін одан бетер бойыма сіңіргім келетін інімін ба, ерінбей Талдықорғанға барып, ол кісімен танысып, жақын әңгімелесіп, жақын інісі болуым керек екен да. Бір ерінбеу, шаршамау деген міндеттерді де қосу керек екен да, сен бірдеңе үйренген келсе. Мысалға енді білмеймін, бір Амангелді Сейітханов деген ағамыз болды, қайтыс болып кетті, спорт комментаторы. Ол кісіден бір алатын нәрсемді алып үлгердім деп ойлаймын да. Хабарда бір офиста жұмыс істедік. Көп шай ішеміз, көп әңгімелесеміз, сапарлас болдық деген сияқты. Мен айтқым келіп отырғаны, біреуді үлгі тұтасың ба, ол жақсы көресің ба, міндетті түрде іздеп барып таныс. Қолайлы сәт, ыңғайлы уақыт, ақшам болатын кез, жаңбыр жаумай тұрған кез, күн жазда қатысып кетті, күз болсын емес, сол моментін өткізіп алмай, міндетті түрде бір барып таныс. Осы Бейсен Құранбекпен танысамағаныма, шынымен бір жақын араласамағаныма мен өкінемін. Екінші тағы бір 5-6 адамым бар, сондай кісілердің бірі. Мысалға, мына кешеге дейін өмір сүрді, партизан Қасым Қайсеновтің бірнеше кітабын оқығанмын мен бала кезде. Осы қай жыл 2010 жылдарға дейін анық өмір сүрді ол кісі. Қай жылы қайтыс болғанын ұмытып отырмын. Білмеймін, Қасым Қайсеновпен танысып әңгімелесуге менің мүмкіндігім бар екен да осы. Немесе Қадыр Мырзали атамыз осы біздің журфакқа келді ғой университетке. Сол кісімен неге барып жақын әңгімелеспедік, үйінде болмадық, шайын ішпедік деп осы кездері өкінемін да. Сондықтан осы бір көріп отырған жігіттер болса, шынымен біреуді жақсы көрсеңіз, ол бір қолы бос емес, уақыты жоқ, атақты адам, звезда деген сияқты бір өзіңізді кежегеңізді кері тартып тормоз бере бермей, барып танысып әңгімелесуге, жақын болуға тырысу керек жігіт. Менің осындай бір тармай сетіп қалған бір нем бар, оқиға бар. Отырық болса тоже бір телеарнада жұмыс жасадым. Соны жаңа отырған кезде продюсерім айтады, міне операторлардың техникасы бар, петличкілері бар, ерінбей, мен как раз Қара майор туралы әңгіме айтып отырмыз. Қара майормен сұхбат жазып алшы дейді. Өзің андай профессиональный сұхбат емес, просто любой сұрақ қоя бер, өзі айтып берсін, зато сен оның өзінің аузынан естисің дейді, ана оқиғалардың бәрін. Ертең бірдеңеге керек болып қалады деп, например. Оның бір жылдан кейін ол кісі қайтыс болып кетті. Мен жаңа айтам, блин, сұхбат жазып алу керек еді деп. Енді қазір мысалы тоже жаңағы мына тұлғалық киноларға нелер келген кезде мен хочу Қара майор туралы мысалы бір туынды жасауға деген сияқты. Сол кезде өкінесің, сол кісі сұхбат алу. Қазір айналамызда қанша адам өмір сүріп жүрген болуы мүмкін, бірақ біз ерініп жүрміз да. Жаңағы мәселеме бір нақтылай кетейінші. Иә, мысалға біз олардан қандай пайда аламыз деген сұрақ қой енді. Қандай үлгі деген, үлгісі көп қой. Соның ішінде былай классификация жасайтын болсақ, біріншіден жаңағы мен ел үшін не істей алам деген ой ғой. Өйткені жаңағы Сұлтанмахмұт қараған қазақ көгіне өрмелеп шығып күн боламын деді да. Қараңғылықтың көгіне күн болмағанда күн боламын. Мен деді да. Біз шығамыз деген жоқ. Неге шықпай жатсыңдар деген жоқ. Мен шығам деді да. Или кімнің немесе жаңағы Әлихан тірі тұрсам қазақ қызмет қылмай қоймаймын дейді. Ол жастау кезінде айтқаны. Білмеймін дейді. Қалай екенін білмеймін. Әйтеуір қылмай қоймаймын дейді да. Ниет жасалды, кейін қалды. Кім жаңағы мен өскен ойпаң жерге алас ағаш дейді. Емеспін, жемісі көп тамаша ағаш. Мен кішкентай ғана ағашпын, жемісім көп емес, ойпаң жерде тұрмын дейді да. Қалғанша жарты жаңқа мен сенікі пайдалан шаруаңа жаласа. Сая боламын деп тұрған, жеміс берем тұрған жоқ. Жаңқа қылып пайдаланшы дейді да. Олар оны шын былай пафос үшін емес, бір жерге жариялану үшін емес, лайк жинау үшін емес, хайп жинау үшін емес, шынымен ішіндегісін жазды. Ол әлі күнге келе жатыр да, қанша адамға бір от беріп келе жатыр. Бұл біріншіден алатын нәрсеміз осы. Сен қандай жолмен подкаст жазып бірдеңе істейсің ба, такси болған кезде біреуді жаңбырлы күні бағаңды көтеріп алмай үйіне подъездіне жеткізіп қоясың ба, білмеймін. Сонда тұрған кезде біреуге бір түсіндіріп, сәл ана жерін дұрыстап жібересің ба, бір ары бері бөлт етпей. Көп та, осының барлығы
бір ұлтқа қызмет деген міндетті түрде үлкен бір заң шығару емес. Кішкентай бірдеңе. Парковщик болсаң да біреудің білмеймін енді әйтеуір бір өзінің міндетіңнен сәл асырып жұмыс істеу ғой. Жарты жаңқам деген сол ғой, жарты жаңқам пайдалан деп тұр. Одан кейінгі олардың ойлары әрекет. Мысалға енді қазақтың әдебиетін алып қарайтын болсақ, енді қазақтың жалпы бір зиялы мындай елдің басындағы адамдарын қарайтын болсақ, енді бізде жаугершілік әдебиет болды, бізде зар заман ақындары болды. Мысалы өзі айтады, зар заман ақындары ол проблеманы айтты, неге көтерді. Жалпы айтты да, мына Ақжол мен Сандықтас атамнан қонысы алып жатыр, ойылды келіп алғаны, жайық келіп алған жағы ол салған деген сияқты мәселелерді мынау елдің азғындауын көтерді. Одан кейін Абай оны шешу жолдарын айтты, ұсынды. Енді соны іске асырған кез, нақты жұмыс ретінде жасаған осы Алаш. Оның алдында ондай жұмыс болған жоқ, нақты жұмыс ретінде іске асырған Алаш. Кітап жазды, мектеп ашты, балалар тәрбиеледі деген сияқты, аштық болса мал жинады деген сияқты. Сондықтан ол сол әрекеттеріне берекет берді. Сөйтіп олар тарихта қалды, кәдімгі үлкен қысқаға өмір сүрсе де үлкен бір нәрсе қалдырып кетті, әрекет. Жаңағы кім Ахметтің атақты сөзі бар ғой, жүрген жерде айтып жүреміз да. Ең қолайсыз орын жұмыс істеуге ол абақты дейді. Бірақ жұмыс істеймін деген адам абақтыда отырып жұмыс істейді дейді. Жаңағы бірдеңе қылайын десем, елім жаман, отырған жерім жаман, айнала қоршаған айналам жаман деген сөздің бәрі бос әңгіме дейді да, негізі. Бәрі сылтау дейді. Жұмыс істеймін деген адам түрмеде де отырып жұмыс істей алады дейді. Бұл жаңағы еңбекқорлық, әрекет, бірдеңе жаңа айттық, бірдеңе соңына дейін істеу деген. Екінші алатын нәрсеміз осы. Үшіншіден білім, ағарту. Мағжан сөз бар ғой жаңағы. Алты алаштың баласы бас қосса, төрдегі орын мұғалімдік болу керек. Білім, жаңағы мектеп, қалай сені заманның көшінен қалмау. Міржақыптарында жаңа оян дегендегі біз дұрыс түсінбеді ғой, агрессияны оятты, оны как-то бір басқа елге қарсы бірден оятып жатқан сияқты, басқа ұлтқа қарсы оятып жатқан сияқты пайдаланып, ананың бәрін тұншықтырғысы келді. Негізі шынтуайтында ондай инцидент болған жоқ. Оян қазақты көріп алып, біреудің көзін шығарған жағдай болған жоқ, тіркелген жоқ ондай нәрсе. Бірақ бір-екі ақымақтың енді орысша сөйлемейік деген сөздерін алды да, мына жақта қаншама адам біз интеллектуал тұрда оянуымыз керек, кәсіби тұрда оянуымыз керек, сана жағынан оянуымыз керек деген сөз бір жақта қалды да, анау тек қана агрессияны оятты. Жаңағындай бұл нацизм деген сияқты нәрселерге қарай бұрылып кетті да. Олардың айтып отқаны осы білімдік ояну еді. Сондықтан осы жаңағындай осындай нәрселерді біз негізі пайда ретінде аламыз ол кісілердің өмірлерінен. Жалпы енді қазір қоғамда біз енді жаңадан бір айтып отырмыз ғой, жаңа сананы ояту, жалпы қоғам туралы бізде ұлттық құндылықтар сәл-пәл жоғалып бара жатыр қазір. Андай, бірақ енді баяғы жылдардан қарағанда жақсы. Енді мен бірінші подкастта да айтып едім наурыз туралы. Мен наурызды кезінде қалай тойлайтын еді, қазір қалай тойлайтын. Мысалы, андай кезінде просто киіз үй қойып қояды да, болды. Қазір дейтін бәрі киініп, ұлттық киімді киіп, мысалы, өте керемет көрініс шынымен де. Бірақ андай құндылықтар жағынан кейбір кезде кетіп бара жатыр. Мысалы, қазақтың енді дана сөздері бар ғой, оны дейтін ұмытылып кетеді, істелінбейді қазір дейтін. Жаңағы сіз айтқанда да жалпы елге, қоғамға, ұлтқа қалай қызмет ету керек деген ойда бұл адамның басында болу керек қой. Біз қазір индивидуализмға көп болып кетті, әрбір адам жаңағы тез ақша табу, тез бүйту, сөйту, кету, қашу жаңағы деген сияқты. Жалпы осы құндылығымызды сақтау үшін қандай шаралар жасауға болады, қалай шаралар жасалып жатыр қазір, мысалы өздеріңіз де байқап жүрсіздер ғой ел алдында жүргеннен кейін. Осының бәрін сіздердің ой пікірлеріңізді тыңдағым келіп отыр осы жағынан. Маған қарап отырсыз, Мұрат, сен айтшы. Жақсы. Ұлттық мәселеде осы. Сізге гүлдер туралы сұрақ қойайын ба? Сол, гүл сол. Біз енді баяғыдай киіз үйге қайтып оралмаймыз, көшпенді дәуірге қайтып бармаймыз. Кейбір құндылықтар өзгереді, оны мойындау керек енді. Қалай болғанда да заман өзгереді, қатынастар, шекаралар жойылады, әлем кішірейеді. Баяғыда біз осы журфакта оқып жүрген кезде, орында оқып жүрген кезде жаһандану керек па деген дебаттар ұйымдастырады да. Ол қалай сен оны керек емес десең жаһандану кетіп қалмайды ғой енді. Ол бір біреудің ойлап тапқан нәрсесі емес, ол кәдімгі
бір өмірдің ағысы. Сен қалама жаһандану келді ғой, соның ішінде отырмыз ғой енді жаһандану. Иә. Енді мәселе соның ішінде бұл ұлттық құндылықтарды қалай сақтап қалу керек, қайсын сақтап қалу керек деген, немесе трансформациялау керек па, немесе қалай оны икемдеу керек өмірге деген сияқты. Енді бұның жауабын негізі табылған жоқ деп ойлаймын. Бұның жауабын ешкім білмейді деп ойлаймын. Бұл жерде жаңағы әр адам өзінше бір әрекет етеді, әр адам өзінің бір несін жасайды, шешім таңдауын жасайды деген сияқты. Бірақ бір нәрсе бар, бұл ұлттық құндылық, ұлттық сана деген нәрсе, ол тек қана бір өзіңді қазақ ретінде сезіну үшін ғана емес, ол жалпы біздің қауіпсіздігіміз үшін, біздің тұтастығымыз үшін, біздің өміршеңдігіміз үшін керек нәрсе. Ол біз айтылған сөз емес. Мысалға Фукуяма деген кісі бар, мысалға сол кісінің жалпы ұлттық бірегейлік туралы, national identity дейді ғой, сол жағынан келген кезде ол мына тұрғыдан келтіреді. Бұл бізді біріктіретін нәрсе, біріктіретін идея. Мысалға әртүрлі, егер бір біріктіретін бір идея болмаса, онда әркім өзін біріктіретін идеяларға қарай ұмтыла береді. Біреу діндес бір идея табады, біреу жаңағындай либералдық құндылықтар, біреу спорт деген сияқты, сөйтіп олардың аралар ажырай бастайды. Енді осылардың барлығын біріктіретін, бір территорияда біріктіретін нәрсе ол ұлттық идея. А бізде жоқ қой қазір. Біз кімбіз деген. Енді оған қатысты менің мынандай ойым бар да, енді осы ұлттық құндылық, ұлттық сана нашарлап баратыр дегенге мен бір жағы қатты келісе де бермеймін де енді. Ол өлшемі қандай оның? Қайсысы оның? Қай жерде біз мысалы 2004 жыл біз Алматыға келдік қой, қазақ тілі деген нәрсе 20 жылда қатты дамып кетті Алматыда. Қазақ тілін қолдану. Оны мойындау керек. Бұны қалай ұлттық неміз, жаңа құндылығымыз азайып баратыр деп айтамын. Ол жағынан мен де сөйтіп айтамын. Немесе мынандай жағдай бар да, мысалға менің баламның тілі орысша шығып жатыр да, өйткені ютубтан қазақ контент көреді. Иә. Қазақша білмейді деген сөз емес, орысша оңай болып баратыр да. Енді сол балам домбыра тарта алады да. Енді сен оның ұлттық құндылығы жоқ деп қалай айта аласың? Өзі бір қызық өлшемдері жоқ бір кезеңде өмір сүріп жатқан сияқтымыз да. Жаңа сен әркім өзіне сай бір таңдаулармен бір болатын сияқты. Баяғыдағыдай интернет жоқ, шекара жабық, бір тұтас, бір жабысып отырған тайпалық өмір сүру кезеңінде емеспіз ғой біз қазір. Бұрын солай болса, сен бір өлшемдерге сала алатын едің бәлкім. Қазір бұрын біздің ауылдан Алматыға оқуға түсіпті. Алматыда тұрады десе бір кәдімгі Нью-Йоркқа барғандай. Қазір Алматың не мынау? Стамбул болмаса Москва, Нью-Йоркқа барып кепті десе, селт етпейсің да кәдімгі. Әлем кішкентек болып кетті. Кәдімгі жаһанданып кетті. Ұлттық сана деген атрибуттар емес та, біз сол атрибуттарға қарап баға береміз ғой. Ұлттық сана, мысалға бізде айтып жүрген рулық сана өте жоғары деңгейде. Неге мысалға бір аймақтарда бір рудың адамдары жиналады да ешқандай мемлекеттік бағдарламасыз, ешқандай бір тапсырмасыз ақша жинап, ескерткіш салады, ақша жинап бір орталық ашады, ақша жинап бір ас береді, той жасайды деген сияқты. Бір қызығы сол жерден ақша желіне ма мысалға? Менің ойымша желінбейді ол жерден ақша. Ол жерден ол бақылаудың да күш емес. Рулық сананың жоғарылығынан сен ана өзінің руластарының жинаған ақшасынан жымқырып қойған сенің жібермейді сенде. Енді ұлттық сана сондай болған кезде сен ана өзінің ұлттастарыңның ақшасынан жемеуің керек та. Бізде сол ұлттық санаға көтерілмей жатқанымыздың бір мысалын осы жерден көруге болады. Ол жерде ешқандай тапсырмасыз, бақылаусыз өздігінен бір адамдардың өзімен жиналып, өздері бір дедлайнда бірдеңелерді жасап жатады да. Осы мына Дархан Сатыбалды ағамыз Алматы қаласының әкімі болды ғой. Иә. Ол астындағы комменттерден бұрын мен кәдімгі ел білетін журналистердің өзінің логикасына қатты таң қалдым да. Мына Шымкенттік әкім кеп Алматы қаласын қалай басып? Шымкенттіктер көшіп келіп жатыр. Алматыда пробка болып жатыр. Что-то шымкенттіктер кеп құттықтап жатсыңдар ма әкімдеріңді деген сияқты. Алматы қаласын шымкенттіктерден қызғанып жатыр да. Ей, не сен орыстан қызғанбадың, басқа ұлттан қызғанбадың дағыны. Енді сенің қазағың ғой енді ана жердегі 600 километрлік Шымкент қой енді. Одан неменеге қызғанып отырсың? Осы таңғаламын да кәдімгі.
осы бір жершілік деген нәрсе енді бір үлкен жаңағы ғасырда өмір сүріп жатсақ та, жаңа сен айтқан сияқты ғой. Үлкен мәселе. Бір-бірімізге келгенде тісіміз пышақтай, аямаймыз бір-бірімізді, өзімнің қазағың. Бірақ енді ешкімге ештеңе дей алмайсың. Кешегі ана тоже осы сұрақ бойынша нелер болды ғой. Алматы қаласынан шыққан адам басқарсын деген сияқты. Мен мысалы келіспеймін. Ол андай ғой. Сен Алматыда өссең, Алматының андай бір кейбір мүмкін проблемаларын көрмейтін де шығарсың. Себебі ол үйреншікті да саған ол нәрселердің бәрі уже сырттай көзқараспен қабілетті адам басқарсын. Парадокс адам басқарсын. Иә. Лайықты адам басқарсын. Солай қаралу керек та. Иә. Философияда, психологияда ойша аударып отырмын. Болмашы айырмашылықтар нарциссизмі деген бір ұғым бар екен да. Сен неғұрлым айырмаң көп болған сайын толеранттылығың басым болады. Орыстан қызғанбайсың. Айырмаң өте көп болғаннан кейін сен толерантты боласың. Неғұрлым жақын болған кезде, айырмашылықтар азайған кезде сен оған деген қарсылығың күшейіп кетеді. Мысалға дінді алайықшы, бәріміздің құбыламыз бір, алламыз бір, пайғамбарымыз бір, кітабымыз бір, бірақ бір сен неге бұлай істемен деп біз қырыламыз ғой мысалға. Христомен өйтіп қырылмайсың, атеистпен өйтіп қырылмауы мүмкін деген сияқты ғой. Сол негізі ол бір бүкіл адамзатқа ортақ бір нәрсе екен да ондай. Сол себепті бізде жаңағындай бір қазақтың ішінде 40 пышақ болып жатқанымыздың бір несі, сол нәрсені игере алмай жатырғанымыз деп тоқшылауға болатын сияқты да. Себебі енді андай ма, әрбір енді сұраққа бір тақырыпқа бір неңеге бәрінің көзқарастары енді әркім әрқалай түсінеді. Бір-бірімізге жақынбыз ғой енді жаңағыда жоқ, мына дәстүр ол былай болу керек. Мынау былай, ол былай түсінді, мынау былай түсінді. Анау үшінші адам вообще басқаша түсінді дейді. Толеранттық деген ұғым осы жерде келу керек та. Толеранттық деген ұғым осы ұлттық санаға келген кезде болу керек та. Қазір Қазақстанның ұлттық идеясы қандай екен? Сіздің ойыңыз бойынша? Білмедім мен. Жоқ, ол жаңағы нәрселер дәстүр болсын, дін болсын, ол бізді жақындату керек та негізі. Иә. Біз қазақпыз деген сияқты, немесе дәстүріміз осындай деген сияқты. Біздің дәстүріміз кәдімгі немесе бір руымыз, тайпамыз, жеріміз бөлуге жұмыс істейді да бізде. Мен мысалға ақш-та оқыдым ғой, 4 жыл өмір сүрдім. Сол кезде жаңағы нелер келді. Рамазан айы болады, әртүрлі бір мешіт деген бір шараларға басқа шіркеудің адамдары қонаққа келеді. Немесе енді оларда енді жаңағы христиан дінінің өкілдерімен көп байланыс болады ғой енді. Сол жерде дейді да, біз ортақ нәрселерді сөз қыламыз дейді да. Мәриям енді сіздерде үлкен жаңағы тұлға, бізде қатты құрметтейміз, және Құранда Мәриям деген сүре бар деген сияқты. Иса пайғамбардың есімі Құранда Мұхаммед пайғамбардан көп аталады деген сияқты ортақ нәрселерді сөз қылсаң жақындасасың дейді да. Ал енді жаңа айырмашылықтарды сөз қылатын болсаң бітіспес жауға айналасың дейді. Осындай ұстаным керек сияқты. Бәрімізге бір ортақ нәрселерді не істеп ортақтастырып ары қарай және де дамытып деген сияқты. Себебі енді жаңа сіздің ереке сіздің неңізбен де келісемін. Мысалы бір мүмкін бір жаңа құндылықты болу үшін осындай бір критериялар мүмкін қалай өлшенеді дегенмен, мысалы жаңағы қазір андай жігіттер көп та, мысалы мен танитын жігіттер бар, қазақ тілін меңгермеген, сөйлей алмайды қазақша. Бірақ ол патриот болуы мүмкін негізі. Ол патриот болуы мүмкін. Бірақ елге істеп жатқан бөліп керегі жоқ оны. Иә. Сен қазақ тілін білмегенің үшін сен қазақ емессің деуге хақымыз жоқ. Иә. Ол басқа жағынан пайда келтіруі мүмкін. Ол әркімнің өзінің бір жеңілдетілген шаруасы ғой. Мысалы әркімнің алаш жаңағы қайраткері болып кетуге мүмкіндігі жоқ оның. Жаңағы ұлтты тәрбиелегің келсе, немесе ұлтқа пайдаң тигізгің келсе, бірінші балаңды ұлыңды тәрбиелеп ал деген сияқты нәрсе. Мынандай нәрсе бар ғой. Қай тілде Мұстафа Шоқайдың сөзі бар. Жүсіпбектің сөзі. Қай тілде бала білім алса, сол қызмет етеді деген. Енді қазір өкінішке қарай кері мысалдар да жоқ емес та енді. Қалай болғанда да біздің ақтағанмен неткенмен жаңағы бір мәселе жаңағындай ғой. Атрибут, ол тіл атрибут болса, ішінде ол қандай, қай елдің дейміз ба, қай ұлттың дейміз ба, кімнің мүддесін қорғап жатыр түптің түбінде. Ол түптің түбінде қандай қызметке лайық.
мысалға оларда бір кейбір жалпы адамда бір өзінде бір сұрақ, сосын бір не болу керек сияқты. Болды, мен енді осылай тудым, совет өкіметінде өмірге келдім, енді менің дым кінәм жоқ деген сияқты арқасын кеңге салу бұнда бір несі бар сияқты, шегі бар сияқты да. Кезінде мысалға Шаханов енді өмірінің осы кейінгі жылдары әртүрлі қылып бір неге ұшыратып жібердік қой, күлкі қылдық бар демалдық, бірақ бір Шахановтың істеген нәрсесін біз қазір толық қоғам болып істей алмай отырмыз. Мысалы Шаханов жүрген жерінде ұлт айтты, адамдарда сондай ой пайда болды, менің білмейтін шығармын, бірақ менің білмегенім ұят екен деген адамда сондай ішке бір сүзгі пайда болды да. Ол ақырын мысалға жұмыс істей бастайды. Бірте адам сол ой өз ішіне түссе, ары қарай ол бірте бір дәнін бермей қоймайды. Ал енді біз жапа-тармағай болды, сен сенің кінәң жоқ, сөйлей бер, орысша сөйлей бер. Жоқ, ол жағына мен кеспеймін, себебі мына қазір ғана енді подкаст қашан шығатынын білмеймін, бірақ қазір осы кеше алдың күні бір үлкен дау болып жатыр әлеуметтік желіде, тоже бір танымал бір кісі жаңағы тіл мәселесін көтеріп жіберді да. Қазақша сөйлеушник болып кетіппіз екен да. Біз жаңағы енді сылтауыма мүмкін енді өзін жаңағы ақтау барысында ма жаңағы айтады, мен енді осылай басқа шетелде оқыдым, мен мысалы жаңа совет үкіметі кезінде тудым деген сияқты да, жаңа оқыған, мен орысша оқыдым, мен әлі күнге дейін оқитын әдебиетін мысалы орыс тілінде, мысалы бірақ мен айтамын, какая разница ондай кезде, мен біріншіден мен қазақша білем, қазақша сөйлеймін, ана кісі например бүйтіп айтады, все, мен осындай ортада өмір сүрдім, мен не дейсіңдер маған деп тұр да. Айналайын, 1-2 жылда ағылшын тілін үйреніп аласың, шынымен де 1-2 жылда, бір-екі жылда ол керек, андай уровеньмен ана жаққа бару үшін мысалы ағылшын тілін үйреніп аласың да, сонда қазақ тіліне оған лайықты емес па не 1 жылда үйреніп алуға деп мен айтам. Мен жазғанмын сол кезде ол кісіге де. Ол анан бәрі сылтау, орыс тілді ортада өстім, мен де орыс тілді ортада өстім. Мысалы оқыған мектебім орысша, бірақ та ол маған кедергі емес, себебі менің өз жаңа ниетің бар да, сенің тілді білу, тілді ары қарай сақтап қалу, сөйлеу деген сияқты. Жаңағы тоже кейбіреулер айтады, вот жаңа бала шағалардың тілдері орысша шығып жатыр, себебі мына ютубта осындай контент, жаңа балалардың контентті қарашы, істе. Сол ғой, енді сен онда қазақша контент өндір онда. Өндір. Қазақша контент өндір. Мынандай нәрсені айтқым келіп отыр да, менің мысалға мен атомные привычки деген кітап бар, Джеймс Клир, бестселлер кітаптардың бірі ғой. Қазақша нұсқасы бар екен де, атом әдеттер деген. Оқығым келді, маған бір кісілер насихаттады, жақсы кітап деп. Қазақшасын ашып бастадымдағын уже аударманың сапасы өте әлсіз екендігін, енді мен бір журналист болғаннан кейін бәлкім көп адамдарға білінбейтін шығар. Маған кәдімгі бетке ұрып қалды дағын, мен қазақшасын сатып алған жоқпын, орысша нұсқасын сатып алдым да. Сосын орысша нұсқасын атомные привычки деген кітапты оқып шықтым. Енді өзім оқып шықтым. Енді менің қызым жоғары сынып оқып қалды, қызыма ағылшын тіліндегі түп нұсқасын әпердім да. Ағылшынша біледі менің қызым. Сен не аласың оны? Переводын оқып, орысша переводын оқып. Орысшадан ол қазақшаға аударылған. Ол 3 арада саты бар. Сен түп нұсқасын оқышы бірден. Пайда неге пайда емес? Ол неге бұдан бір қазақ тіліне қандай зиян келді немесе менің бұл патриоттығым төмен деген сөз шыға ма? Кітапты түп нұсқасынан оқуға да мысалы. Қазақ тіліндегі аудармасында қандай не болды? Мен дәл қазір есімде жоқ, енді бір қиындатылып жіберген ба, немесе дейміз бе екен, немесе бір дәл аудармасы емес сияқты болып көрінеді, сөз қолданысы бір әртүрлі сияқты болып бір неге жатпайды ғой, бір сондай нәрсе ғой. Менде бұл сұрақ қана неге субтитр мен дубляжға байланысты менде қазір мысалы мен айтам да кейбір кезде неге біз әрбір мысалы сіз түсінетін шығарсыз неден кейбір персонаждарды андай қатты әдеби сөйлетіп тастаймыз біз дейтін. Мысалы Человек-паук туралы кино болады да. Уәгәраки деп сөйлейді. Біз сөйлемейміз ғой қоғамда өйтіп, мысалы қазір енді ол мамандардың кінәсі ғой, андай адаптация бола ма дейтін сияқты. Сондай кездерде ойлайсың, мүмкін бір адаптация жасау керек. Сосын ол мысалға шын айту керек, қазір кинода, сериалда тіл дегенді бір 20-шы кезекке қояды. Тілдің маманы, соның қадағалануы, кинотеатрға барған кезде қазір субтитрін көріп кәдімгідей бетті басасың да кәдімгідей. Өйткені оған білмеймін енді мүлде тексермей бір әйтеуір мектептің біліміндегі бір адам аудара салған сияқты. Енді осы кезде қалай енді сен әркім өз білгенше қарай берсін, түбін сақадан қарай берсін айта алмайсың ғой. Осы мәселені
сен көтеретін болсаң сен жаңағы қазақша сөйлеушіге боласың. Олай болмау керек қой. Болмау керек. Олай болмау керек. Себебі енді жаңағы біріншіден мына субтитрлардың енді жалпы идеясы бастапқысына шыққан кезде сол қазақ тілін дамытып, және де осы мысалы кинодағы персонаждардың сөйлеп жатқанын қазақша түсінетін адамдарды көру деген сол үшін істелінген нәрсе ғой. Бірақ анан шынымен де кейбір кезде аударманың сапасын көресің де істемей ақ қою керек деп ойлайсың. Аударманың сапасы ғана емес, мына кәдімгі кеше миссия невыполнима шықты ғой. Иә. Том Крузды басқа біреу дубляж жасағанда бұрынғы миссия невыполнима қанша сан шықты өзі? 6 сан ба? Неше выпуск? Иә. Кейінгі соңғы екеуін осы мына Ресейдегі жағдайға байланысты ғой деймін. Дубляждағы дауыстың өзі анау Том Круз емес сияқты көрінеді да маған. Ананың характерін бермей тұр да ана. Немесе ана ассистенттің характерін бермей тұр да. Ал не то что сен оның қасындағы субтитрдағы ненің қателері. Бізге мысалға орысша білетін, орысша түсінеміз, орысша қабылдаймыз, иә. Немесе ағылшынша көруіміз мүмкін. Бізге ол субтитр бір заңның орындалуы ғана сияқты болып көрінеді. Талап қойған, қойды. Оны тіпті істеп жатқандардың өзі сөйтіп қарайды. Әйтеуір тұрма болса болды деп. Бірақ мен жақсы танимын, ондай көп адамдар білем, субтитрі қарамаса түсінбейді. Енді оны сен Том Круздің дауысына сөйтіп нетіп отырсың да, мысалға азан келіп отыр. А ол ана жерге барады да, ана оқиды, оқыса жаңағындай мысал ретінде ғой, жаңағы мужские трусы дегенде жаңағы еркектер қорқақтар деп аударып тұр мысалға да. Мысық деуі бар дегенді көрдіңіздер ма? Код деуі бар сөйтіп аударып. Ол адам таза қазақ тілді адам, сосын ол бірдеңе деп қазір енді бір қазақша дубляж шығатын болса міндетті түрде шу болады ғой. Неге ыңғайлы уақытқа емес, неге осындай емес. Ол бірте кәдімгідей сол қазақша сөйлешіндегі деген сияқты бір қоғамның несіне айналып кетті кәдімгідей ше. Қойшы осылар. Жоқ, қазақша мысалы қазақша дубляжға енді менің жаңағы ыңғайсыз уақытқа қою дегенге менің жеке көзқарасым басқа. Себебі бізде енді мойындайық, кейбір кезде қазір ана құлаққа үйренбегендіктен ба, жаңағыдай дубляжға ше, мысалы құлақ үйренбегендіктен ба, или біз уже жаңағы орысша дубляжбен жаңағы ағылшыншаларды көретіндер соған үйреніп қалған ба? Кейбірде мысалы қазақ тілді жігіттердің, қыздар мен жігіттердің өздері қазақша дубляжға бармайды. Ол енді өзіңіз білесіз ғой, кино дейтін ол ең біріншіден кәсіп бол. Жаңағы о жаққа зритель келмесе, оны дейтін мындай расписание қоймайды. Мысалы сіздің өзіңіз мысалы шыққан кино Оян қазақ. Изначально ограниченный прокатта шыққан кино, одан кейін енді бірақ енді халық барғаннан кейін расписаниені көбейтті ғой деген сияқты. Хотя бастапқысында оқығанша 10 күнге ме 2 аптаға ма шығу керек болды. Болды. Ары қарай енді ол жаңа алып тастады деген біраз әңгімелер болды. Оны алып тастаған жоқ қой, себебі сізбен сөйлескен кезде де айттыңыз оны. Жаңа ол бастапқысында бір ограниченный прокатқа шықты. Бірақ енді сұраныс болғаннан кейін оның уақытында расписаниесінде көбейтті деген сияқты да. Ал мысалы қазір шыны керек, жаңағы кейбір Голливудтың кинолары қазақша шығып жатса да, оған баратын көрерменнің саны аз. Сондықтан да мүмкін енді кинотеатрлар сол үшін оны таңертең қояды. Жаңағы қойды, себебі ол опять жаңағы орындау керек та, енді планды все көрсеттік, осында келді, келмеді, бір адам келеді, 2 адам келеді, 5 адам келеді дейтін сияқты. Орысшасында әлгіден келеді. Ол енді мына жаңағы палка о двух колесах дейді ғой, мысалы, палка о двух концах дейді ғой, мысалы. Қазақша дубляж неге шықпайды дейді, шығып жатыр, шықса ешкім бармайды. Себебі ютубтан күткісі келеді. Құрбандықтар керек па деп ойлайсың да. Мысалға мен Скорсезенің соңғы фильміне бардым. Өзім ғана отырып көрдім, жалғыз адам. Иә. Маған қойды. Мен бармасам да сол Құдай біледі қойлайын деп тұр, өйткені міндеттемелері бар. Орындау керек. Сол сияқты неге бір сәл артығырақ соның бір тетіктер қарастырылмайды деп ойлаймын да мен. Ол бүкіл нәрсені біз андай коммерцияның ағына тастай беретін болсақ, көп нәрсені бастартын өлуіміз керек онда біз. Онда тілді тоқтата салуымыз керек жалпы. Қазақ тілі мүлде бизнестің тілі емес деп қоя салуымыз керек та. Сондықтан ғой кейде сұрақтар туады да, неге үнемі сондай бір нелер туа береді. Неге сәл де болса сол жаққа қарай кішкене бір қадам жасалмайды деген ой ғой. Қайдан білейін біз не жақта отырғаннан кейін. Жақсы. Күшті подкаст болған сияқты деп ойлаймын. Енді біздің подкастымыздың атынан келген қонақтарға біз сый береміз. Осындай естелік болсын деп соны сіздерге тапсырайын. Қолым ыңғайсыз болып тұр да, бірақ сондықтан да мынау біздің қызмет етпей қоймайын, қолыңыз сынса да. Рахмет. Рахмет.
Сізге рахмет. Керемет подкаст болған сияқты. Құрметті тыңдарман, көрермен, өздеріңіздің енді бүгінгі көтерілген тақырыптар мен сұрақтарға өздеріңіздің ой пікірлеріңізді жазып отырыңыздар біздің видеомыздың астына.